Дүйім жұрттың денсаулығын елеп ескерген ерекше жиын Таразда өтті. Ерекшелігі сол аймақтың бас дәрігері өңірдегі бірқатар үкіметтік емес ұйым өкілдерімен кездесті. Облыстық перинатал орталығында өткен шараға бас аяғы 60-ға жуық адам қатысты. Басты қарар денсаулық саласындағы қалыптасқан қиындық пен өзекті мәселелерге ұтымды ұсыныс тастау. Кездесу барысында азаматтық ұйым белсенділері ортаға өзін алаңдатқан сауалдарды көтеріп, шешу жолдарын ұсынып көрді. Басқарма басшысы Марат Жұманқұлов өз кезегінде өзіне жолданған әрбір сауалға жауап беріп отырды. Сұрақтардың дені саладағы қызмет көрсету сапасын арттырып, алғашқы жедел дәрдемнің қолжетімділігі, дәрілік ем-доммен қамту мәселесі жайында болды. Айта кетейік, қазір Жамбылда 82 емдеу мекемесі қағазсыз құжат жүйесіне өткен. Бұл дегеніміз саланың сандық сапаға бірте-бірте ойысып жатқандығын аңғартады. Аталған жүйе арқылы 489 ақ халатты маман жетілдіру курсынан өтіп келген.